алейкум, құрметті көрермендер осы видеоға лайк басып подписаться дегенді басасыздар ма осы видеоның астында сіз халық банк туралы басқа да видеоларды таныса біле аласыздар мысалы реквизитті қалай біледі кредит қалай төлейді иә өз қалай біледі ақша қалай аударады деген сияқты басты бетте бізде кредиты деген бар басамыз одан кейін бізде ә, автокредит деген бар міне жаңа машина так қысқа нұсқа танысып кетейік бес жүз мыңнан жеті миллионға дейін алпыс айға иә жас жиырма бір жастан алпыс бес жасқа дейін алуға болады иә егер бір себептерн машина ұнамай қалса немесе бір ойланып қалсаңыз сіз консультантқа айту керексіздер иә мен машина алғым келмейді деп сосын ыыы ә, сағат тоғыздан алтыға дейін отмена болады иә бір себеппен кредит алып қойдыңыз бірақ машина алғыңыз келмейді иә задолженность иә алып болғаннан кейін счет деген бар астында иә білесіздер сосын блок кредит деген бар иә соны көре аласыздар иә ежемесячный оплата ай сайын автоматты түрде өзі халық банктен алып отырады немесе мына электронный кошелектен график бойынша алып отырады немесе сіз өзіңіз погасить деген бар иә сосын алдын ала төлей аласыздар иә автоматически алып отырады алдын ала төлеп тастай иә да? так картаны қалай пополнить етеді деген тоқталмай ақ қояйық иә да? оның барлығы біліп жүремінде бар иә да? ол өте оңай ә, және как погасить досрочно да дегенде ә, басты бетте главный ә, погасить платеж деген бар сосын досрочной да погашение таңдайсыздар болды сосын төлеп тастауға болады так получить басайық енді автокредит иә так автоцентрге келесіздер иә наличиеде бар деп сұрайсыздар иә одан кейін консультант сізге счетт жазады иә сосын бронь жасайды иә ешім біреу алмау үшін интернеттен келіп деген сияқты одан кейін ол как то сатылып кеткен сияқты болады уақытша сосын сумманы жазасыздар иә сумма первоначальный взнос оған кірмейді иә одобрение бергеннен кейін ә, ақша түскеннен кейін ол автоматты түрде ә, автосалонның счетына түседі иә қалған сумманы сіз өзіңіз касса ә, арқылы төлеп тастай аласыз біліп жүреінге жазылыңыз осы видеоға лайк басыңыз иә yeah. сосын ә, кредит оформлять етіп болғаннан кейін ә, договорларға қол қоясыздар көплеп продажи деген ә, иә алдын ала неде болса машина бар жоғын біліп алыңыздар иә егер соның бар жоғын біліп егер кредит оформить еткеннен кейін ол машина болмай қалуы мүмкін бірінші машина бар жоғын біліп алу керек иә мына жаққа қоямыз так иә перейти к оформлению басайық біліп жүремінге жазылыңыз осы видео лайк басыңыз өтініш лайк бассаңыздар мен қатты қуанамын так магазин таңдаймыз иә yeah, осы халық банктың партнерлері а иә yeah, мен алматы деп жаздым сондықтан алматы деп шығып тұр иә yeah, toyota centrр алматы басайық иә yeah, тoyota такда стоимость автомобиля дейді ө, ә, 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 toyota центрлер қанша болады екен енді сегіз миллион дейік иә өкінішке орай қазақстанда білмеймін бағаы қазақтар тайота айдайды дейді мынандай бағаны қазір ғана көріп құрға, шок болып отырмын так ө... средства переведены иә ө... стоимость автомобилян жазамыз машинаның бағасын так қалған первоначальный взнос менде бар делік мына ақша менде жоқ данный ал қалған сумма бар делік иә мен оны кассаға төлеймін одан кейін мына сумма партнерге иә салонға ақша аударылады иә так сумма первоначального взносы міне осыны осыны төлеймін так так осыны төлеймін иә неше айға енді әрине айын таңдайсыздар неше айда содан кейін ә, дата платежа өзіңіз датаңды таңдайсыздар иә қай уақыт ыңғайлы екен так мысалы маған он ыңғайлы так менеджер помог десе код менеджері жазуға болады астында бәрін тексеріп алыңыздар достап біліп жүремінге жазылыңыздар лайк басыңыздар далее басайық так проверка жүріп ватыр иә ары қарай инструкция бойынша мен көрсетпей ақ қояйын себі маған енді бермейді де ғой бірақ ға, сонда да көрсе ары қарай білесіздер инструкция бойынша біліп жүргінге жазылыңыздар лайк басыңыздар осының барлығын иә барынша салонға барып жасаған дұрыс себебі енді ол машинада болмай қалуы мүмкін ғой алдын ала жасасаңыз біліп жүрінге жазылыңыз лайк басыңыз өтініш